Саламатсыздар ма оқушылар мен ата-аналар, біз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін келесі сабағымыз части тела, яғни адам дене мүшелерімен таныстырамыз. Бүгін Құдай қаласа, мен орыс тілі пәні мұғалімі емеспін, бірақ та қатысынамаларыңызды сұраймын. Қолымнан келгенше тырысамын. Робик, послушай загадку. На земле он всех умней, потому что всех сильней. Робик, жұмбақ шешуін тапшы. Жер бетінде ол өте ақылды және бәрінен күшті дейді. Жауабы не, кім дейді? Это человек. Только я не понимаю, как он передвигается, есть говорить. Бұл адам дейді, жауап адам. Бірақ мен түсінбеймін, ол қалай қозғалады, қалай тамақ жейді, сөйлейді. Я тебе расскажу, как устроен человек дейді. Мен саған түсіндіріп беремін дейді бәрін. Послушай стихотворение. Выучись с учителем. Расскажи выразительно. Покажи, что умеет твое тело. Төмендегі тақпақты тыңда дейді. Яғни шығарманы тыңда дейді. Мұғаліммен бірге жаттап ал, мәнерлеп оқып бер дейді. Сенің дене мүшең не істей алады? Соны көрсетші дейді. Что такое наше тело? Что оно умеет делать? Біздің дене мүшеміз не ол? Ол не істей алады? Улыбаться и смеяться, күле алады. Прыгать, бегать, баловаться. Прыгать, секіре алады. Бегать, жүгіре алады. Баловаться, еркелей алады. Наши ушки звуки слышат. Біздің құлағымыз дыбыстар естиді. Воздухом наш носик дышит. Біз мұрнымызбен дем аламыз дейді. Ротик может рассказать, ауызбен айта аламыз дейді. Глазки могут увидать, көзбен көреміз. Ножки могут быстро бегать, аяғымыз тез жүгіре алады дейді. Ручки все умеют делать, қолымыз бәрін істей алады дейді. Пальчики хватают цепко, саусақтарымызбен кез келген затты ұстай аламыз дейді. Сжимать крепко-крепко, және де қолымыз бүгіле алады қатты-қатты дейді. Чтобы быть здоровым телу, надо нам зарядку делать. Әрқашан денсаулығымыз мықты болу үшін бізге күн сайын спортпен айналысуымыз керек дейді. Теперь покажи части тела и назови их. Ответ на вопросы. Өзің көрсет дейді жаңағы. Бұл жерде не айтылып тұр, соны өзің дене мүшеңнен тауып алып айт дейді мысалға. Зачем человеку руки? Кто ответит? Человеку нужны руки, чтобы писать, работать, лепить. Правильно. Теперь второй вопрос. Зачем человеку ноги? Человеку нужны ноги, чтобы ходить, бегать, прыгать. Зачем человеку голова? Человеку нужна голова, чтобы думать, говорить, смотреть. Правильно. Что делает носик? Что делают ножки? Что делают глазки? Давайте запомним, послушаем. Новые слова. Новые глаголы. Слова действия. Думать, ойлау. Слышать, есту. Говорить, айту. Смотреть, көру. Делать, жасау. Ходить, жүру. Бегать, жүгіру. Хватать, ұстап алу. Прыгать, секіру. Правильно. Теперь эти слова, новые слова, выучите и напишите в своей тетради. Теперь следующее задание. Да, покажи, где шея. Вот первое, вот шея. Где голова? Вот. Где рука? Вот здесь. Где нога? Правильно, молодцы, ребята. Все, на этом наш урок закончился. Повторите самостоятельно пройденную тему. Успех, удачи. До следующего урока. До свидания.